Осы еуроодақ елдері ағылған босқындардың өпірін тоқтату мақсатында Түркияға 3 миллиард евро бөлуге бір ауыздан келісті. Мұндай шешім Брюссельде одаққа мүше елдердің тұрақты өкілдері қатысқан жиында қабылданды. Түркия мен еуроодақ өткен жылдың қараша айында өзара келіскен болатын. Дегенмен Анадолы еліне берілетін 3 миллиардтың 2 миллиарды одаққа мүше 28 мемлекеттің ішкі бюджетінен бөлінетіндіктен Италия сынды бірнеше ел бұл шешімге қарсылық танытып отыр. Алайда бүгін барлығы келісімге қол қойды. Енді одаққа мүше елдердің ұлттық үкіметі қажетті қаржыны тауып берер болса, ресми Анкара таяу шығыстан келген босқындарды өз елінде бөгіп, еуроодаққа жібермеуге міндеттеледі.